ііі жігіттер қыздар бартыңызға сәлем сіздермен бірге мен ақжол кенезов бүгін біз тоғызыншы сабақ ақпаратты кодтау аски және юникод туралы айтатын боламыз жалпы біз әлемде қазақша сөйлейміз ыы ағылшынша сөйлейміз ал компьютер тілінде біз екілік санау жүйесінде айтатын боламыз өйткені компьютер ол біздің сөздерді түсінбейді ол бүкіл сөздерді екілік сана жүйесіне айналдырады демек ол бірінші біздің беріп жатқан ақпаратты кодтайды өзіне түсінікті тілге кодтайды символдардың машиналық кодқа сәйкестігі депті сонымен қатар ақпаратты компьютерлік тілден адамға түсінікті тілге аудару және керісінше то есть компьютерлік тіл деп жатқанымыз это екілік кодтау содан адам түсінетін тілге то есть қазақшаға ағылшыншаға немесе қазақша ағылшыншадан екілікке айналдыру деген сөз ол нөлден екі жүз елу дейінгі ондық ә... код болады дейді және де әр символдың коды бар дейді олай болса былай Ғым, адамдар ммм алғашқы осы компьютер ең алғаш пайда болғанда оларда енді ағылшындар ойлап тапты ғой олар өздерінің 26 алты әріпін ағылшынның жиырма алты әрпін тоғыз тыныс белгісін бос орын это пробел ғой бос орынды он цифрды -да араб цифрларын және де бес арифметикалық өрнекті қосу азайту көбейту бөлу және дәреже деген және арнайы символдарды шығару керек депті барлығы жүзден астам символ жинапты да ол что жүзден астам символды біз компьютердің ішіне кіргізуіміз керек деген ғой біз күнделікті әне жиі қолданатын жүзден астам символды компьютердің ішіне кіргізу керекпіз деген ал жүзден асқан соң оны екінің жеті дәрежесі деп жүз жиырма сегіз орын бөлген и ола, ол ыыы ә, кодтау кестесін олар аски деп атаған American стандарт Code оф ә, code for information interchange депті ал біздегі аски деген ол кодтау кестесі кесте а кестесі деген это символдардың кестелері ғой то есть компьютерлік алфавиттегі реттік нөміріне сәйкес барлық символдардың кестесі мысалы ә, аски кодта алпыс ә, деген мысалы а болуы мүмкін 68-ші б болуы мүмкін деген сияқты сондай өзінің коды бар сіздер кейін ііі ә, программирование нет айтиға ә, ә, түскен соң программалау ж бастайыздар иә программалап бастайсыздар чар дегенмен жұмыс жасайсыздар ну чар ықты то есть бір ғана символ сіздер оның аски кодтағы символын іздейтін боласыздар вот а так аски деген ол ә, кодтау кестесі бірақ алғаш пайда болған ең алдымен аски пайда болды аски кодтау кестесі бізде екі бөліктен тұрады екен ол бірінші стандартты және кеңейтілген немесе баламалы осы сұрақ ұбт да келіп жүр стандартты деген алғашқы нөлден жүз жиырма дейінгі кодтар ну басында мынағы әріптер цифрлар ә, арифметикалық өрнектер тыныс белгілері ну барлығы жүзден астам солар алғашқылары стандартты а кеңейтілгенге алфавиттер ондық екілік он алтылық санау жүйелері қосылған дейді ол 128-ден сегізден екі беске дейінгі кодтар жаттап алыңыздар бірақ ә, екі жүз бүкіл әлемдегі бар ә, сөздерді символдарды сыйдыра алмаймыз сондықтан екі символ бізге аздық етеді сондықтан 91 бірінші жылы юни ойлап табылды юни деген мысалы қараңыздар аски код аски код ол бір символ бір байт деп түсіндіреді бір символ бір байт бір байтпен кодталады или сегіз бит ал Unicode, Unicode, бір символ 2 байтпен немесе 16 битпен қолданылады. Ха, кодталады. Қолданады деп, кодталады. Мынаки 16 разрядты деген сөз. 16 разрядты деп 16 биттік. 16 бит ол 2 байт қой. А 2 байт ол бізде ASCII код. А ASCII кодқа жалпы 65536-ға дейінгі символдар сияқты екен. А, бүгінгі қолданылған әдебиеттер тізімі жалпы ағайдың кітабынан тек бір бетті ғана қолдандық. Олай болса, бүгінгі сабақ осымен аяқталды келесі сабаққа кеттік